Мен Жол Дәулет жолдас, бүгін біз дейтін рейтинг көтеретін боламыз. Ал кеттік. Достар, в общем, каткамызға кірдік. Бермуда каткасы, в общем, фабрикаға түсетін боламыз. Арттағы дауыстарға мән бермеңіздер, в общем. Түсетін боламыз, короче. Е-мое. В общем, достар, біз фабрика келатырық. В общем, өлеңмен әрі қарата жалғастыратын боламыз. Ойбой, лагать жаман жатыр. Тас есек. А, да, мен бар. Мені бір атса өлемін ғой. Мынада СВД бар. Маған атпашы, братан, да. Өл. Е, бас сет жағына дегендей. Сет қуат емес. Е, бұны өліп қалған ғой, достар. В общем, жалғастыратын боламыз әрі қарата. Достар, в общем, жалғастыратын боламыз. В общем, достар, е-мое, сәміс дейді. В общем, достар, арттағы дауыстарға мән бермеңіздер. Өтіп етіп болғаннан кейін видеоны қосатын боламын. Еба, достар, мен это паузадан алып тастайын дегенше, өтіп етемін дегенше, бұлар мені атып пен қуды. Төрт жақтан төртеу келіп атып. В общем, достар, битва бірдеңе ойнайтын боламыз. Достар, в общем, біз осы осындай отрядпен рейтинг ойнайтын боламыз. Ал кеттік ал. Достар, в общем, жаңа видео менің аккаунтыма обзор болады, короче. Обзор ойында аккаунтқа обзор сондайлар жасаймын мен. Басқа аккаунттарға, негізі ағамның аккаунтына жасауым мүмкін. Сол үшін лайктарыңызды аямай басып, подписаться кнопкасын басып кетіңіздер, қоңыраушаны басып кетіңіздер күнде келу үшін. Жақсы комментарий жазып кетіңіздер. Сондай мен аккаунтқа прокачка жасайтын боламын, короче. Прокачка, обзор дегендерді. Мен келесі осы видеода 10, 7, 8, 10, 7, 8 сондай лайктан кейін өз аккаунтыма обзор жасайтын боламын. Достар, короче, в общем, арттағы дауыстарға мән бермеңіздер. Тағы да айтып отырмын. Стопқа қояйын самолеттен түскенге дейін. Достар, в общем, каналға подписаться етіп кетіңіздер. Көбісі подписаться етіп, подписаться қарайды да, подписаться етпейді. Сонда айтып кетейін, лайктарыңызды басып кетіңіздер. В общем, подписацияны басып кетіңіздер. Смело 1000 подписчикке жетіп қалайық. Бір 10 подписчик болсын хотя бы жеткізейікші ал, достар. Сендер өлеңсіз прикол болып жатқан сияқты негізі видео. Көп өлең қосатын едім негізі. Келесі видео прокачка или обзор болады өз аккаунтыма. Обзор түсір десеңіз, обзор түсіремін, короче, в общем. Сосын мен тағы да сөйтіп не істеп алайын, лут етіп алайын, содан кейін атысып жатқанда жалғастыратын боламын, короче. В общем, достар, лутать етіп болған сияқтымыз. Нормально алысқа кетіп қалдық. Атысып жатқанда жалғастыратын боламын, короче. В общем, достар, бір адам өлтірдім, короче. Видео қосуды ұмытып кеттім. В общем, Нұрсат дейтін бала өліп қалды. Мына жаққа отряд жауып кетті. Алыста МК. Глушительмен ана жерден атып тұр, мынау лутить етіп жатыр. Ой, ұялмай, еба, ұялмайды екенсіңдер адамдар. Көрдім ана жерден. Еба, Нұреке дейтін бала, короче, айып тастаған сияқты. Кім екенін білмеймін әйтеуір. Бұл жоқ бар ма автоматта? Мен алдым. Ол үшін, достар, арттағы басқа нәрселерге мән бермеңіздер. Короче, өте қайтадан атысып жатқанда қосатын боламын. В общем, достар, біз дейтін үйтіп бүйтіп топ бір алдық. Үш бір адам өлтіріп, топ бір алдық. В общем, достар, видео аяқталып, видео ұнаса, лайктарыңызды басып кетіңіздер. Давайте, пока пока.